сәлеметсіздар ма құрметті студенттер бүгін сіздермен біз экологиялық құқығымыздың бесінші дәрісін өтеміз бүгінгі тақырып яғни қазақстан Республикасындағы табиғи ресурстарды пайдалану мен айналадағы табиғи ортаны қорғауды мемлекеттік басқаруды ұйымдастырудың құқықтық нысандарына тоқталады екен біз. бұл тақырып құрметті студенттер негізінен екі сағатқа арналған бұндағы экологиялық жанақ табиғи ресурстарды мен қатар сараптама экологиялық аудит сол туралы көптеген маңызды элементтерді айты өтеміз әрбір лекциямның басында мен міндетті түрде сіздерді осы лекциядағы пайдала, дәрісте пайдаланылған ә, ә, әдебеттермен, қосымша әдебиеттер тізіммен, таныстырып өтірем. яғни ол ө, осы біздің бүгінгі өтлетін дәрістің қайнар көзі болып табылады екен міне мына жерде сіздерге ұсынылып отырған осы біздің экологиялық құқық үм, бесінші дәрісіндегі қайнар көздері болып табылады ал енді тікелей лекциямызға ауысатын болсақ дәрісімізге яғни бүгінгі қарастыратынымыз бұл табиғи ресурстарды пайдалану мен табиғи ортадағы қорғау мемлекеттік басқарудың түсінігі менен қызметі айналадағы табиғи ортаны пайдалану мен қорғаудың мазмұны экологиялық сараптама болып табылады екен әрине біз жалпы осы тақырыпты та айтар кезде ә, алдымен айналадағы қоршаған ортадағы табиғи ресурстарды пайдалану салдарынан ә, дәріптелетін болмаса соның салдарынан туындайтын жауапкершілікті міндетті түрде айтып өтеміз әрбір ә, дәрістің басында міндетті түрде біз ә, осы қоршаған ортаның бүгінгі күндегі қазақстан республикасында табиғи қорларды пайдалану сонымен бірге ә, мемлекет есебінен қорғалатын қорықтарды пайдалану тіпті қоршаған ортадағы келетін зияндардың барлығын ескере отырып әрекет немесе әрекетсіздік жасаймыз жалпы дәрісімізге көшетін болсақ бұл қазақстан республикасының мемлекеттік табиғи қорларды пайдалануда заңда көрсетілген реттерде пайдаланған үшін ақы төлеу басқа да нысандар арқылы жүзеге асуды мысалы біз әрекет жасап отырамыз а, бұл қандай жағдайда қарастырады деп айтамыз адамның күнделікті өмірінде жеке және заңды тұлғаларға шаруашылық өзге де қызмет ететін табиғи ресурстарды пайдалану оны өзінің қажетіне алу қоршаған ортаға әсер ету табиғатты пайдалану болып табылады екен әрине біз сіздермен әрғайсымыз жеке тұлға болғаннан кейін табиғатты пайдалану оғымы бізге туа бітеді мен бұл табиғат мысалы ауасын жұтамын ол автоматты түрде жерін пайдаланамын суын пайдаланамын қорқты жерлеріне барамын аса жана курорттық адам ағзасына пайдалы денсаулығына пайдалы өміріне пайдалы дүниенің мен табиғаттан пайдаланамын бұның барлығы автоматты түрде келетін элементтің бір болып табылады екен бұл адамның өзінің ә, туған кезден тұрмысынан бірден қалыптау элементінде пайда болатын әрекеттер немесе әрекетсіздік Құхы, табиғи ресурсы пайдалану бұл қоғам мен табиғат арасындағы негізгі қатынастар онда қоғам мүшелері адамның өмірінің экологиялық экономикалық мәдени сауықтыру этникалық қажеттіліктерін өтеу үшін табиғи объектілерге берілген бір тәртіптер бойынша әрекет жасайды немесе тәртіп бойынша пайдаланады қазақстан республикасының айналадағы табиғи ортаны қорғау туралы заңда табиғи ресурстарды пайдалану бұл адамның шаруашылық және өзге де қызметіне табиғи ресурстарды пайдалану деген анықтамасы туындайды бұл табиғи ресурстар адам өміріндегі рөлі ерекше дедік ол экономикалық экологиялық сонымен бірге айталық прогрестің шыңдарындағы әр түрлі табиғаттың сыйлықтарын адамның жеке өмірінде өзінің пайдалануы адам табиғи ресурстың әр түрін қажетінше еркін түрде пайдалана алады әрине табиғи ресурстарды еркін түрде пайдалану дегеніміз бұл біздің әр қайсыларымыздың белгілі бір әрекет арқылы мысалы өзінің қажеттілігін ашуы объективтік мағанада табиғи ресурстарды пайдалану құқығы бұл табиғи ресурстарды пайдаланудың шарттарын табиғи ресурс пайдаланушының құқықтық міндеттерін реттейтін құқықтық нормалардың жиынтығы болып табылады екен субъективтік мағанада табиғи ресурстарды пайдалану құқығы бұл нақты табиғи ресурстарды пайдалану табиғаты арқылы иелену пайдалану құқықтарын іске асырады өткен мысалы дәрісте біз иелену пайдалану билік ету құқықтарының рөлін айтқан болатынбыз енді ә пайдалану иелену құқығы бұл жеке адамның өміріндегі туа біткен құқықтың бірі өмір сүру құқығына қандай ие болатын болса пайдалану және иелену құқығы да дәл солай дамып отырады мысалы мына сіздердің алдарыңызда ұсынып тұрған табиғи ресурстарды қоғамның нығайту тұтыну қажеттілігін қанағаттандыратын табиғи объектілердің бірнеше құрамын беріп отырым. назар салып қарасаңыздар осының барлығы белгілі бір дәрежеде адамның өзінің өміріндегі табиғи ресурстарды пайдаланудың жалпы және арнайы тәртібімен жүзеге асырылатын көріп отырыстар. Әр әрбір табиғи ресурстың өзіндік пайдаланатын бағыты бар екен табиғи ресурстар пайдалану саласындағы мінекей мемлекеттік басқаруды сіздерге ұсынып отырмыз бұл табиғи арнайы пайдалану мұнда табиғи ресурстар пайдалануға берілгенген тәртіп бойынша беріледі қазақстан республикасы атынан мемлекеттік меншік иелену пайдалану билік ету өкілеттілігі тікелей немесе өкімет арқылы яғни іске асатындығын біз айтып отырмыз табиғи ресурстарды пайдалану саласындағы мемлекеттік жоспарлау табиғи ресурстарды қорғауда пайдалануда молықтыруда мемлекеттік бақылау табиғи ресурстарды құқықтарын лицензиялар рұқсатнамалар беру және оның шарттарын жасау табиғи ресурстар қалпына келтіру мен молықтыру ресурстарды үнемдеу технологиясын еңгізу. табиғи ресурстардың мониторинг пен кадастрларын жүргізу табиғи ресурстар пайдаланудағы жанағы лимиттерді белгілеу квоталардың болуы табиғи ресурстар пайдалану қалпына келтіру молықтыру жүзеге асыру арқылы мысалы көптеген элементтерді дамыту осының барлығы табиғаттың жанағы ресурстарын пайдалану адамзаттың денсаулығы мен өміріне қолайлы ортаның болу құқығын тудырады екен қазақстан республикасында табиғи ресурстарға меншік субъектісі ретінде конституцияға сәйкес яғни меншік туралы заңы белгіленген болатын өткен қана дәрісімізде осы меншік құқығының туындауы меншік құқығының пайда болуы және бүгінгі таңда меншік құқығының даму элементтеріне кеңінен тоқталған болатын қазақстан республикасында табиғи ресурстарға меншік субъектісі ретінде осы конституцияның бір ә, бөлігінде де өте үлкен мән берілген қазақстан республикасының әрбір азаматы сонымен бірге құқық бостандықтарына сай өмір сүруімен сай яғни ол өзіне меншік жеке меншік иесі болуға құқылы делінген сондай ақ табиғат объектілеріне меншік құқығы субъектілердің яғни бірінші кезекте бұл өкө, мемлекеттің өзі одан әрі жеке тұлға заңды тұлға болып табылатындығын айтып отырмыз табиғатты пайдаланушылар заңды жеке тұлғалар мен мемлекеттік мемлекеттік емес ұлттық шетелдік болып бөлінеді әрине қазақстанның республикасының азаматы бұл заңды тұлға болуға сонымен бірге меншік иеленуге ә, және осы меншіктің ә, жанағы мемлекет алдындағы өзінің қандай көлемде аламын десе де құқылы екен табиғатты пайдалану және арнайы ә, болып бөлінуі бұл жалпы табиғатты пайдалану құқығында сонымен берге халықтық өмірлік қажетті сұраныстарды қанағаттандыруда және табиғи ресурстарды пайдалануға берілмей тегін жүзеге асыратын да кейбір элементтері дамиды әрине біз қазақстан республикасының заңдарының басқаша көзделмесе табиғатты жалпы пайдалануға шектеуге жол берілмейді деп отырмыз мысалы табиғатты пайдалану түрлеріне бұл ә, жататыны жер табиғат объектілерін топтарға бөлуі мысалы сіздердің алдарыңызға ұсынылып тұрған табиғат ресурстарының ә, ретінде табиғи объектілерге мінке мынандай топтарына қарай бөлінеді дедік міні сарқылмайтын объектілер бұл кемшілігі жу, кем, кемшілігі жуық болашаққа кемілмейтін табиғаттың өзінің сарқылмайтын молайған түріне байланыс. сарқылатын объектлер бұл бос ә, жанағы толық жойылып кетуіне қауіп төнген объектілерді. одан қалпына келетін қалпына келмейтін жануарлар өсімдіктерін құра, топырағының құнарлы және пайдалы қазба байлықтар ал сарқылмайтынға жанағы айтып кеткенде, яғни қалпына келтірілмейтін ол қалпына келтірсе де әлде болса мысалы адамның өзінің жеке қолымен адамның ортаға жанағы туғызған жағдайына байланысты пайда болатын өсімдіктер жануарлар жаңарылмайтын жаңағы жоқ болашақта Ө, келтірілмейтін бұл мысалы пайдалы қазбалардың көпшілігін айтамыз осының бәлігі жалпы алған кезде яны табиғат ресурстарының табиғи объектілер ретінде топталуға бөлінуге болатындығына тоқталып отырмыз енді бұл жерді пайдалану суды пайдалану орманды пайдалану жер қойнауын пайдалану жануарлар дүниесін пайдалану өсімдіктер дүниесін пайдалану қоршаған ортаға эмиссиялар қоршаған қазақстан республикасының заңдарында белгілен өзге де табиғи ресурстарды пайдалану құқығы екен Пайдалануды табиғи ресурстарды пайдалану табиғатты пайдалану түрлер бойынша арнайы табиғи пайдалану құқықтарының ерекшеліктері де бар ол яғни мінекі қоршаған орта туралы заң экологиялық кодекс су кодексі жер кодексі орман кодексінде айрықша атап көрсетілген азаматтың немесе жеке тұлғаның заңды тұлға ретінде танылса да қандай дәрежеде құқықтық жауаптылықтары бар екендігі яғни міне мынау ұсынылып отырған жерде табиғи ресурстарды пайдалану мен оның қорғаудағы қоғамдық қатынастарындағы басқаратын жүйелердің бөлігі Мысал, сізге жана айталық белгілі бір дәрежеде меншігі иесі ретінде сізге ә, сіз өз еріктің түрде барып орманды жеке меншікке пайдаланасыз сол орманның алып жатқан алқабынан бастап орманның ішіндегі өсімдіктер жануарлар дүниесі тіпті басқа дүниесінің барлығы үшін сол сіз жауап бересіз орманшы лесник деп айтады ғой не үшін ол сол дүнен тіпті ағаштың сол сіздің қорғап жүрген немесе алған объектіңіз ретінде танылғаннан кейін сіз сол объектің ішіндегі ағаштың қайда тұрғанын мысалы бір ағаштан кейін қандай ағаштың өсіп тұрғаны бір ағаш пен екінші ағаштың бірге өсе алмайтындығы өзіндік ерекшелігіне қарай немесе сол жаңағы орманның ішіндегі тіпті тиындарына шейін ағаштағы жүгіріп жүрген да белка дейміз ғой тиындарына шейін сол жердегі жай ем, сирек кездесетін жануарларына шейін тіпті жанағы көлеңкеде өсетін күнге шықпай ө, күннің көзін жұтса өліп қалатын өсімдіктерінде өзіндік ерекшелігіне шейін сіз орманшы болғаннан кейін білуге тиістісіз соны сіз өз жеке меншігіңізге алдыңыз ба бі? бітті сол алқаптың барлығына сіз тікелей жауап береді екенсіз міне табиғи ресурстарды пайдалану және оны қоғамдық қатынастарда басқаратын жүйе ретінде сіз жеке тұлғасыз орманшы тіпті мысалы орманды өзіңіздің кәсібіңізге қарай пайдаланам десеңіз де өзіндік ерекшеліктеріңіз бар ол табиғи ресурстарды яғни ұйымдар мекемелер орындар, азаматтар міне осының барлығы өз меншігінде пайдалана отырып белгілі бір объект ол су ресурсы болуы мүмкін ол өсімдік ресурсы болуы мүмкін ол немесе жануарлар дүниесін пайдалану ресурстары болуы мүмкін міне осының барлығына белгілі тұрғыда міндетті түрде үлкен жауаптылықпен қарау керек оның өзіндік жауапкершілік элементтері бар оның өзіндік жауапкершілік мысалы ә... процестер бар жүйесі бар сол үшін мысалы ертен сіз белгілі бір дәрежеде заңдылық тұрғыдан қанағаттандырып отыруға тиісті екенсіз арнайы табиғи ортаны пайдалану табиғаттың пайдалану түрлерін оның бірнеше жиынтығын қамтуға тиісті екенін ұмытпау керек қазақстан республикасының аумағында тұрақты уақытша тұратын жерлерінде заңды тұлғалар табиғи пайдаланушылар болуы мүмкін табиғатты пайдаланушылар ол тұрақты табиғи пайдалану құқығының мерзімі шектелмеген сипатта болады және уақытша табиғатты пайдалану құқығының белгілі бір уақытқа дейін шектелген яғни бас шеттелгендігіне байланысты осының бәрліғы ә, табиғатты уақытша пайдалану құқығымен белгі жанағы шектелмеген сыны, сипатта пайдалану құқығымен бәрліғы кейінгі табиғатты пайдалану құқығындағы бастапқы шарты бойынша негізінен алынып отыруға тиісті екен мысалы мен уақытша пайдалансам ол сол пайдала уақытша пайдаланған кездің өзіндегі зардап сізден кейін зардаптың шекпеушілігі міндетті түрде қарастырылады екен сізге дейін мысалы осы жана орман шаруашылығын алып жатырмыз ғой мысалы осы орман шаруашылығында сізге дейін айталық ә, қатарынан өскен 30 қайын 20 шырша тіпті болмас айталық ә, сол жанағы сирек кездесетін өсімдіктер болатын болса соның бәлің сізден кейін де ол сол маз қалпында қалу керек тек қана сіз белгілі бір уақытқа пайдаланғаныңыз үшін ғана мысалы өзіңіздің көздеген мақсатыңыз бар сол уақытша пайдаланғаның үшін сол табиғи орта зардап шекпеуге тиісті екен әрине мемлекеттік билік органдары бұны қарастырады басқаратын соны жүйесі министрліктер және ведомстволар болып табылады екен міне мысал мен сіздерге қазір осы орман кодексіне сәйкес мерзімдер бойынша орман пайдалану және оны бөлу қарастырылып отыр <coughs> бұл яғни табиғатты олармыарға арнай табиғи орындарды қоршау ол жерлерде табиғи орталарды пайдалану және қоршаған ортаны қорғау саласына женкелеген қызмет түрлерін жүзеге асыруға лицензиялар рұқсаттар рұқсат сонымен қатар заңдарға сәйкес белгіленген тәртіппен табиғатты пайдалануға беру қазақстан республикасы өкіметінің немесе жергілікті атқарушы органдарының шешімдермен іске асады екен мысалы осының бәлі қазақстан республикасының заңнамалық актілерінде көрсетілген тәртіппен екіне барлық актілер негізінде таңдалуы қоршаған ортаға эмиссияларды жүзеге асыратын пайдалануға арнайы рұқсаты бар табиғи ресурстарды пайдалану құқығын жүзеге асыруға құқылы экологиялық рұқсатнамалар кезінде табиғи орталарды пайдалану құқығымен бірге жеке заңды тұлғалар республикасының актілер заңдарына сай іске асады деп отырмыз егер сіздер мына жерге мән берсеңіздер бұл қазақстан республикасының мемлекеттік орман қоры оның өзі мысалы орман ресурстарына бөлінеді ол мінекей белгілі бір дәрежеде қысқа мерзімдегі жанағы орман ресурстарын пайдалануға дейінгі анау пайдаланғанға кейінгі сонымен бірге екінші дәрежелі түрде шырайлы жанаға ағаш өнімдеріне қарай дайындау және жинау формаларына қарай мінекей бүкіл технологиясы берілген екен осыны яғни іске асырудың біз заңдылық тұрғыдан қарауын айтамыз әрине енді мысалға біз орман шаруашылығын келтіріп отырғандықтан бүгінгі күнде мысал біздің қазақстан республикасында көптеген территорияларда орман шаруашылығының өзіндік ерекшеліктері бар міне орман кодексін бекер айтып отырған жоқ біз. өйткені соның ішінде өте үлкен ә, заң бұзушылықтың немесе ә, жауапқа тартылушылық немесе белгілі бір дәрежеде осы заң бұзушылықтың іске асуы соны мемлекет деңгейіне дейін шықпай қалуы немесе жергілікті органдардың соны өз тараптарында шешіп ары қарай оны өрбітпеуі мысалы ол неге ол мысал болмасқа қазақстан республикасының азаматына ол мысал болмасқа белгілі бір территориялардағы мысалы әлі күнге дейін өнімін беретін тіпті әлі күнге дейін өзінің сұлулығын сақтап тұрған ағаштарды орып тастады кесіп тастады қандай мақсатта кесіп отыр бір ағаштың өзінің өту үшін адамның ғұмыры кетеді ол оны титтай жана қылшық кезінен бастап тал, тал кезінен бастап өсіретін болса тіпті адамның өмірде жетпейді сондықтан мінекей орман шаруашылығындағы осындай бір өзіндік ерекшеліктерін әрине жеке меншік алған кезде тіпті жеке меншіктің өзіндік ә, айталық ә, қоқтық рұқсатнамасы болғанның өзінде де өте үлкен жауапкершілікпен қарау керек алайда арнайы табиғи табиғатты пайдалану құқығы мемлекет қауіпсіздігін қоршаған ортаға қорғауды қамтамасыз ету мақсатында қазақстан республикасының заңдарына сәйкес шектеулі және оған тыйым салынуы әбден мүмкін меншік объектілерінің жер орман су жер қойнау өсімдіктер жануарлар дүниесіне жататындығы да белгілі мысалы мен жаңа айтып отырмын ғой осы өзіңізге белгілі бір дәрежеде меншік ретінде пайдаланатын болсаңыз мысалы аз уақытқа белгілі бір уақытқа ғана тіпті болмаса шектеусіз уақытқа пайдаланып отырсыз ба осының бәрліғі айланып келген кезде сіздің белгілі бір жауап жауапкершілігіңіз тудырғанымен қоймай мемлекет тарапынан ә, бақылаудың контроль дейміз ғой мемлекет тарапынан бақылаудың бар екендігін есте шығармау керек ол мен болғаны меншігінде болса болды бірақ сен ол үшін бүкіл ә, жаңағы заң алдында жауап бересің Мені осының барлығы яғни иелену құқығы пайдалану құқығы билік ету құқығының бүгінгі таңда іске асып жатқандығының үлкен бір ұм, мысалы ретінде тануға болады екен иелену құқығы әрине жаңағы табиғат объектілерін иелену оны заң жүзінде қамтамасыз ету оны іске асыру тіпті болмаса жаңағы пайдалану құқығымен тікелей байланыстырып табиғат объектілерін қоғамның қажеттілігін қанағаттандыру пайдалы кеңестер ала отырып заңдық тұрғыдан қамтамасыз ету яғни негізгі міндет ретінде танылады екен сондай ақ мемлекеттің табиғат қорларын иелену пайдалану билік етудің өзі де пайдалы ресурстардың ә, емденшілік ресурстарын пайдалана отырып бұл меншік құқығының мазмұн өзіндік жауап жауапкершілігін одан азайтпайды немесе жауап жауапкершілігін одан тудыр отырады бұны қалай түсінеміз біріншіден мемлекет табиғи қорларға өз құқығының мазмын түзеп оларды меншік ретінде тануы басқалар табиғат қорларының емден үшлер, пайдалан пайдаланушылар мемлекеттің жана белгілі бір құқықтық дәрежесінде оның іске асуы игілікке араласуы екінші ерекшелігі мемлекет табиғат қорларына меншік құқығымен мемлекет бойынша қоғамның барлық адамдарының мүлдері үшін мүлделері үшін пайдалануға құқылы екен әрине үшінші ерекшелік бұл табиғат қорларына мемлекеттің билік жүргізу шексіз және оған ешкім шек қоя алмайды және оны тоқтата алмайды бұлар Яны конституцияда қарастырылғандай конституцияға сәйкес болу тиіс сондықтан конституция қайшы келетін заң нормаларының күші болмайды екен әрине біз өзіміздің осы табиғи ресурстарды қорғау мен пайдалану саласында мемлекеттік басқару дегеніміздің табиғи байлықтар меншік құқығынан аумақты жанағы билеушілігі сонымен бірге құқығының туындайтын табиғаттай арасындағы оның қозғау қызметін жүзеге асыруында мемлекеттік органдардың билік қызметін айтуымызға болады экология саласындағы мемлекеттік қатынастарды басқаруға негізгі үш жағдайлар бар бұл қазақстан республикасы табиғат ресурстарының меншік иесі сонымен бірге халықаралық жаңағы қазақстан республикасында халықтың ресми өкілі болуы және үшіншісі қоршаған ортаға қорғау және адамның өмірмен мен денсаулығына қолайлы жағдайды қамтамасыз ету табиғат объектілеріне меншік құғын туындайтын, тоқта сонымен бірге қазақстан республикасының қолданыстағы заңдарын анықтайтын және басқа да объектінің кімнің мемлекет және жеке тұлғаның тиеселі меншікте болуын тікелей байланысты бұл табиғат объектілерінің меншік құқығы болып танылады екен әрине табиғат меншік құқық ретінде барлық құқықты өзіне алып алған жоқ мысалы табиғаттың өзі қамқоршы ретінде танылады табиғаттың өзіне ол жабайы өскен дүние болса да тіпті адамның қолымен өсірілген орта болса да ол міндетті түрде қоршаған ортада өзіндік жауапкершілігін сонымен бірге қоршаған өт, ортада арғарай өзінің өсіп дамуына қолайлы жағдай туғызып отыратын адамның қолында екен айтып кеткім келеді әрбір ә, жеке тұлғаның ә, осы табиғи ресурстарды пайдалануда табиғат объектілеріне меншік құқығы туындаған кезде қазақстан республикасының қолданыстағы заңдарына қайшы келмеу керек ол міндетті түрде сол заңдармен іске асып тұру керек ол заң сол заңдарға бағынышты екен табиғат объектілеріне меншік құқық ретінде әрине мемлекеттік органдардың актілері азаматтық құқықтық мәмлелер қазақстан республикасында заңда көзделген өзге де құқықтық реттеулер қарастырылады екен өркениетті елдер сияқты біздің де республикамызда табиғатты қорғауға үлкен көңіл бөліп отыр бөлі соның нәтижесінде міне осы 97 жетінші жылғы қоршаған орта туралы заңның қабылданғаны ерекше айтылады табиғат объектілерінің меншік құқығында оған жаңағы айталық меншік иесінің табиғат объектілері мен меншік құқығының арасынан дамитын элементтері заң актілеріне сәйкес меншік құқығын ажырату жағдайларды туындайды екен неге осы қоршаған ортаны қорғау туралы заңға ә, тоқталып отырмын десек сіздер білесіздер қоршаған орта туралы заңның ішінде ә, уақыт тауып әрине міндетті түрде осы мен ұсынып отырған кодекстерді ә, заңдарды бір қарап шықсаңыздар қыздар студия құрметті студенттер ол тіпті сіздерге бір өм, нұр үстіне нұр болатын еді өйткені әрбір айтылған сөз міндет түрде өзіндік қайнар көздермен ерекшеленіп отырса соныменен жаңағы құнарланып отырса сонымен бірге толықтырылып отырса бұл айтылған әңгімеміздің бүкіл төркіні сіздерге көз алдарыңызға елестеп тұрады немесе бұдан әрі түсінікті болар еді табиғатты пайдалану құқығының қағидар, қағидалары ғылыми тұрғыдан дәлелденген сараптамалар мақсаты тиімділік кешенді лицензиялық квоталы ә, лимиттеу болып табылады Бі, осының барлығы табиғи ресурстарды пайдалануда қарастырылған үлкен заңдылықтың нәтижесі ретінде бүгінгі күні ұм, жанағы іске асып отыр әрине біз сіздермен осы табиғатты табиғи ресурстарды адамзаттың азаматтың денсаулығына қолайлы ортаның болуына байланысты айтып отырғандықтан сіздердің әр қайсыларыңыз жеке тұлға ретінде үлкен бір құқықтарға ие екендеріңізді айтамыз бұл берілген объектілер мен учаскелерде мақсатқа сай пайдаланған заң бұзушылық болып табылады және сонымен бірге бұл табиғатты пайдалану құқығында үлкен орын орыналы ә, алатын заңдылықтарды сақтау болып табылады екен қазақстан республикасының мемлекеттік табиғи қорларды пайдалану заңда көрсетілген ө, пайдаланған үшін белгілі бір көлемде ақ төлеу немесе оны басқа да нысандар арқылы өзіне меншікке алудың өзі заңдылыққа бағынышты әрекет ретінде дамиды Ө, енді табиғи қорларды пайдалануға байланысты белгіленген жарналар төлемдер айналадағы табиғи ортаны қорғау жөндегі шаралар қосымша қаржыландыру ұ, республика және жергілікті қоғамдық табиғат қорларынан мысалы жұмсалатындығын да айтамыз жаңа айттық қой біз ұ, дәрістің басында осы орман шаруашылығын еске алайық деп осы орман шаруашылығында мысалы бір іске ә, асатын дүние егер ұ, орманның жана өсімдіктерін жануарларын тіпті орманның өзін молайтатын жағдай туындаса біз сол жергілікті ұ, әкімдікке немесе сол жаңағы айталық атқарушы ә, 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 органдарға өтінішпен келе аламыз мысалы олардың да сол орманнан болмаса сол жанағы табиғаттан тіпті жаңа аса үлкен ә, қорғалатын мемлекет тарапынан қорғалатын қорықтерден сол аумақтың да көріп отырған пайдасы бар ал пайдасы бар болғанын кен, оған міндетті түрде мысал, сол тараптан да өзіндік ә, заңғылықтар тіпті сол тараптан да өзіндік ә, бір вложение дейміз ғой салым салушылықтар болу керек мысалы оның табиғатын қорша жаңағы қорғап қалуға өсімдіктерін молайтуға жан жануар дүниесін молайтуға тіпті жойылып кеткен жануарлар немесе өсімдіктерді алып кеп, осы орманға жіберіп сол жерден ол соны алып кете ала ма аяғы соныменен мысалы дами ала ма деген тұрғыдан да қарастыруға болады екен әрине үм, енді осы бір айтылған дәрісімізде бүкіл адамның азаматтың денсаулығына қолайлы қоршаған ортаның болдыру немесе қоршаған ортаны ұм, сайлап беріп дәл соны сондай тұрғыдан талап ету немесе заңдық тұрғыдан қандай да бір жауапкершілікті тудыру сол жауапкершілікке заңға арқылы іске асыру ол бір ә, дәрісімізде айтылып қалатындай ақпараттар емес бірақ алғашқы ақпараттарды сіздер міндетті түрде осындай құқықтық мына ұсынылған қайнар көздер арқылы танысуларыңызға әбден болады енді біз осы табиғи ресурстарды пайдалану кезіндегі жеке тұлғаның немесе табиғи ресурс пайдалану нәтижесінде азаматтың азық түлік киім кешек тұрмыс қажетіне өтеулі заңдардың барлығын жанар майлар сонымен бірге өнеркәсіп қажетті шикізаттардың бәрліғын біз табиғи ресурстардан алатындығымызды айтып өтеміз өйткені табиғи ресурстардың өзі мысалы табиғаттың өзінен алып отырмыз ал табиғи ресурстар сіздер білесіздер тек қана адам ағзасына байланысты дүниелер ғана алынбайды оның бүкіл адамның деп далаға шығып ауа жұтқаннан бастап бүкіл тұршылығынен дейінгі соның бүкіл бірінші күннен ө, туған күнінен бастап мысалы қайтыс болған күнге дейінгі бүкіл өміріндегі қажетті дүниенің барлығы осы табиғи ресурстардан алынады екен ресми түрде қабылданған және жетілдірілген толықпаған шамасы әлде болса табиғатты пайдалану сферасына экономикалық қатынасты әлде болса қолданысқа енетін қаншама біздің заңнамаларымыз бар осының бәлігі табиғи ресурстарды пайдалану нәтижесінде адамзат пен азық түлік оның тіпті табиғи ресурстар сарқылмайтын жанақ сарқылатын дүниелердің бәрлігін іске асыру процесінде өзіндік ерекшелігін табады екен азаматтарға жеке және қосалқы шаруашылық жүргізуге берілген бау бақшалар жарылар, мысал осының барлығы өзіндік бір бағыты бойынша алынатын табиғи ресурстар әркім барып мысалы мен мынаны алам, болмаса мен осы бойынша бүгінгі таңы, таңда меншігімді үйімдастырам, тіпті осы бойынша мен іске асырам деп үйтіп, айтуға құқылы әрине бірақ ол бірден іске аса салатын шаруа емес қазіргі кезде мысалы жекетұр әрбір қазіргі кезде жеке кәсіпкерге де мысалы кәсібін ашу үшін белгілі бір мемлекет тарапынан қойылатын талаптар бар не ол жарайды сіз мемлекет тарапынан осынша жанағы ә, дүние сұрап отыр екенсіз бірақ сіз осыны іске асыру үшін не ұсынасыз мемлекетке не бере аласыз тіпті жарайды жеке не үшін ашат кәсіпкер жеке басын пайдаш үшін бірақ сол арқылы қаншалықты азаматқа басқа адамға жұмыс қамту мысалы бизнес план жасалынады бизнес жоспар сол бизнес жоспардың өзінде мысал, кәсіпкерге осы қолына алып отырған кәсібінен сол жерге жергілікті айталық елге тіпті болмаса сол ауданға қаншалықты түсетін пайдамен жеке адамның өзінің басына қойылатын талаптары көрсетіледі екен одан мысал сіз егер кәсіпкер ретінде танылып сол орман шаруашылығын жарайды су ресурстарын алыңыз дейді мемлекеттің одан жапа шекпеуі міндетті түрде ескеріледі екен міне негізгі элементтің бәліғі осыған келіп тіреледі яғни табиғатты пайдалану нәтижесінде осы ады азаматтардың қосалқы шаруашылықтар жүзеге асыруында берілген бау бақшалар жаңағы айтып отқан саяжайлар тағы басқа дүниенің барлығы бірінші өздерінің ө, көрсетілген шаралар арқылы немесе жанақ бизнес жоспарлар арқылы іске асатын болса ол мысалы сол жерден елден табиғи ресурстарға мемлекеттік иелену құқығы арқылы осы ресурстарды меншікке алудың нысаны мен жүзеге асырудың мүмкіндіктерін оның қан шалықты бүгінгі таңда мүмкіндіктер туып тұрғандығын айтады екенбіз табиғи ресурстарды мемлекетке билік ету құқығы арқылы табиғи объектілердің үш жүзінде заң жүзінде тағайындау немесе оның заң жүзінде дамуы мүмкіндіктері бар осы мүмкіндіктер арқылы табиғи ресурстарды елені пайдалану құқықтарының болуы немесе бағанадан бер айтып жатырмыз иә осы құқықтардың іске асуы табиғи ресурстарды пайдалану қасиеттерін оның табысты емдену сондай ақ өзге де пайда немесе басқа жеке тұлғаға өзіндік пайдасы болуын қадағалау болып табылады мемлекеттің табиғи қорларын емдену, пайдалану билік құқығыны табиғи ресурстарды пайдаланушылармен үшлермен, кейде билік етушілердің құқығымен ерекшеленіп тұрады екен енді ә, жалпы біз осы өзіндік ерекшелігіне байланысты құқықтарды қарастырып отырған кезде ә, экологиялық құқықтағы осы билігету пайдалану және ә, іске асырудың жанағы объектілер ретінде пайдаланған құқтың бәрлігін бүгінгі таңда әрбір қазақстан республикасының азаматы да құқылы деп есептейміз берілген объектілер мен учаскілерге мақсатына сай пайдаланған немесе оны бір мақсатына сай пайдаланбаған жағдайда заң бұзушылық болып табылатын элементті мысалы біз мемлекет тарапынан ол тоқтатуға да құқылы екен әрине біз әрбір жеке тұлғаның тіпті болмаса жанағын елену, пайдалану билік құқығына ие адамның азаматтың бәрлік әрекет немесе әрекетсіздігін қадағалай аламыз бірақ сонда да ол мемлекет тарапынан міндетті түрде қадағалауда болады бірақ сонда да осы табиғи ресурстарды пайдалану кезіндегі мысалы мемлекеттік басқарудың негізгі нысандарын ә, іске асыру салдарынан туындаған құқықтық қарым қатынастарды реттеп отыру жеке тұлғаның өзіндік міндеті ретінде табылады екен мінекей мен сөзімді қорытындылай келе бүгінгі жаңағы ә, бесінші дәрісіміздің экологиялық ә, табиғи ресурстарға арналған сол адам ағзасына пайдалылығын және сонымен қатар бүгінгі кезде жеке тұлғаның өзіндік құқықтық жауапкершіліктерін туындататын ә, тақырыпқа ұм, тоқталдық егер сұрақтарыңыз болатын болса осы біздің электрондық ә, поштамызға жазып өз сұрақтарыңызды қоюларыңызға болады